бір әйел, бір қырал. Дейді халықта шынтысымында көрімгі тиесілі әйеллер ақында. Солардың бірісі икон халқауынан Аслан Эмлюба Аюбафлардың әйелді болады. Аслан Аюбаф өзі туып өскен икон халқауында құлық сүйерлігімен, халқына алалығымен, жоғары сыйды қазанған әділ. Яслығының ярқыраған шағында әділ халқауынан Байдаровлардың жүзіктің қасындай шынар бойлы қызлары Любаман жүрегін біріктірген. Яшауда қайтып танысқанлар ақында сөйлігі заманды яслықты еске ала келіп, қуанышлы ескереді. 1982 жылда үйленген мен. Сонан бетер яшайды мен. Бір күнде кетке жоқ. Кете бүдіп тайтқа жоқ. Но яшауымыз ару, Аллаһым өшкір. Но балаларым қайтып өскен мен дәлі бөлшіп болып жүрген мен. Қайтып өскен жерді білмеймін мен деп. Абалары естіргенер. Айда бір келе тамын деп жүрген. Сонды жүрген. Так, яшауымға мен бек разымын. Ер адам үй салмаға, терек өстірмеге, ұл тәрбиеламаға борышлы дейді бұрыннан. Икон халқауынан Аслан Аюбов сол борышлардың бәрісінде намыслы толтырғаны ақында, яңларда олардың әйелін жоқлағанымызда толысынша аңладық. Ашы школы құтылғанын қуғыт басталмас ақызда, аңсан аты пашылды, әлетті, шофер құтылып, соңына пенсияда кеттім. Северде 19 жыл құтылып. Северлима пенсия шықтым. Сөйлі үйде мен аламын, өшкір пенсия да аламын. Девяти ғанды көшкім, ол бас милетті етті, Саважауында. Девяти, десяти, Алиха бұл оқиды. А мен партком дүйірістемін, савхозда. А савхоз ұзымында централ юсап бадатты, нар школға барадылар. А дайырка өз, ертекте дайырканда кетен, а потом кешкеші свободный дайырка өз. Нар усадба, центральный усадба жиыладылар, контордың алдына келеді. Сонын сөйеді көз салдым ашы. Әкеткен еттім, уже елді арасында начальным айтып әлін, наек қызды алып барақ, өзді түсіп қалып әліпті. Оны білесіз. Құртагаев? Түркмені Мұрат Ибрагимович. Сен қыздарды үйіне әкет, деп, елді түсіп қалып та өзі контурға яйау кетеді. Мен арда кетемін. Нағар екеуі Фатимаман, Индралиев Фатимаман бірге оқылған. Екеуі бір жүзі қосыйды екен. Нау сағы қосыған, анау сағы қосыған. Оған соң менде мотоцикл яван бар еді. Нағар кіреш құяды школда. Барында кеттім сонынан. Сонынан таныста қашы. Аслан Азаматович өзі кеспілі көлік айдаушы. Түрлі елларда ол бірнеше предприятиелерді білек тұрып істеген. 40 елдан артық заманды көлік айдаушы болып істегенінде қыралымыздың түрлі қалаларында болған. Соның санында бір кесек заманды керу үртінде де қанығыслы құлық еткен. Ноғай айтқандай автомашинадың 90 түрлі ауруын білген шынты ұста. Ол қай жерде ем қайдай құлықта істесе де дайымда жүрек басты әйелі. Ян қосағы Любамен бірге әйелді екі балады өстіргендер. Олар Гүлнара мен Ади. Мен бұл яшауыма разы болмын, қиын деп те санай жоқпын. Біздің құлығымыз сол үйге ақша алып келмейік. Ақшада ұрығын салып барады. Ол сауай заттан арыдан зависеді. Үйде етікте, үйде шашақта қысқа ақылдан зависеді. Аллаға шүкір, яшауымыз ару. Сол молодежда сөйтіп жасаса екен. Бүгінгі күнде сіздің неше жиеніңіз бар? Менде міне екеу. Бір Эмиль мен Эвелина болмаса менде жоқ. Ястан жоқ. Гүлнарадан. Ана 18-ге толды, уже 19-ға барады. Мен айтамын, екі елден қызарсын деймін. Аляппан, аляппан дейді. Үйлендіріп, соны үйлендірсек, соңында да көрімізді яшалымын. Ағай, иншалла.
Айелдегі балаларын кішкейден алып тек низамлықтың ем алалықтың сырларына үйреткендер. Мисапірге ашық айелдің үйіне қонақлар бірде үзілмейділер. Қонақты сыйлағанның берекет артар деген бір натайлар. Аюбафлардың айелінде дайымда тілбірлік ем қуаныш патшалықты сүреді. Сонан бербетін 42 жыл озды. 82 жылда 42 жыл болатын жыл. Айбуқлардың қарасының 18 жасында түскенмен. Бегару айылға түскенмен деп білемен өзімді. Бір күнде қатерімді қалдырға айбуқлар. Бектатым айыл, икон айыл боламыз. Икон кішкей тыңлайды, кішкей иконы тыңлайды. Өзіміз, каждый өзіміздің орнымызды біліп яшаймыз. Айыл мақынан сой екі бала. Гүлнара міне биыл 41-ге толды. Яспар Москвада кеншекпен яшайды. Оларда міне биыл 40 жасына толады. Москвада яшап қалғандар құлықлары бар, құлықлары ару. Міне мен де сол екі баламын өктіп сүймен ашы. Сол орды біреу мақтаса мен де жүрегім көтеріледі. Яс адамдарға міне барған жерімде яс кеншектер әдетті білмейділер өйтіп. Бізді иконлар міне на Оралда икон қарт адамдар бар еді. Солар бізді қиындықта да, тыныштықта да сол айтқанын біз есімізге алғанбыз. Міне барған жерлерімізде қиындықта яс кеншектер өйтіп жүрмейділер, әдетті өйтіп білмейділер. Соларды біраз білсе, ары олар еді деп білеміз. Но біздің айелде сол затларды біз требуат етеміз балалардан да, кеншектерден де, қыздардан да. Каждый білем, біз иконға шауып бар, бір игілік болса да, бір шей болап болса, шабамыз міне икон. Әдеміміз бар, қайнаған бар үйде, сонаға шабамыз. Дада ұзатты етікпіз, затын етікпіз деп сонаға шабамыз. Асынымды мен асын деп саймаймын, біз әпкелісіңді болып тұрамыз. Иконымызды кішкей міне асынымда көтіріп бір-бірімізге шабамыз, қай игілікке де қиындыққа да шауып. Жүрегіміз спокойный болып тұрамыз олар қасымызда болса. Айбуқтарға түскөнмей бек разыман. Жүрегім, не деме, қайнанам Абасовлардың қыздары, бір сыңар қыздары Айбуқтарға міне түскөнмен 18 жасында мен разыман. Берекетлі айел мен қардаш қауымларда өктемшейділер. Ару айел, со енте со арулықтарымен басындар. Мұрадларына толып, соқылықларында да өздерін білдіріп, Аллаға шүкір білдіреділер. Қот Москвада нем болсын, қот міне қызым болсын, мен ол қыз деп санаймын. Мен қыз аңдамында түсіргімен, мен аға беретумен, ұлыла боламын. Сонан сайып со, мына екі баланың жолы, ұзақ жол болсындар. Аллаға шүкір жолдары болады, потому что ақасын анасын тыңдайдылар. Сонарман сонардың жолдарына шықпай барадылар. Сонымен жолдары болады. Үйкен біледі, кішкейді біледілер. Сол Алла тағала жолды оларға всегда берек. Үйкенді білген адам солай жолдары ашық болады. Сол жолдармен барған Алла тағаласын Алла. Әмин. Сендердің үйкені мен мына екі бүгінде оң қолымда отырғандар 82 жылдан берді мына Қаралдыда бір татым семья болып біз жасағанбыз. Мына Қаралдыда бізде абамыз өксіз болып, ақасыз үш бала болып өстіріп, үш балаға да образование беріп, әптемге де еріне әтілі болсын, маға да, наға да. Бұлауы оқыма семейтан еді, шофер болып кетті. Әптем екіш техникумды құтылды, еріне әтілі болсын сөйле. И мен 45 жыл құлық өтемен, школда құлық өткімен директор школы болып. Апам айтатын, мен сенің құр директор етіп мені, потому что апам сөз жерсін, техничка болып қолы қотып, біз үшеуімізді асыраған. Біз бек разымыз апамызға, потому что мені кетшек Любада айтып озырды, көтір зависет икон адамдан, тура елға салған, біздің екі кетшекті де мен апам. Үйдің ішінде скандал болса да, бірзат болса да, тысқа никада, ауыстан аяғына шығарға ек. Үйдің ішінде басып, ақыл үйретіп, ну яс адамларды, яс кеншектер болып бізге түскен. Ем ағам деп ақыл адам еді, сол екі кеншекті тура аяға салып, сол благодаря, сол біздің апамыздың воспитаниеміз, біз образованиядағымыз, ақылдағымыз, татымлықтағымыз, берекет те мына Айбуқтарда, семьяда всегда берекет бар и берекет болар. Потому что біз сондай воспитание аламыз апамыздан. Мені оқытқан, Паристі оқытқан, Аптемті оқытқан.
благодари зарплат аз болса да, но саулай жатты юа келіп, со балалар зат сүйеріс, оны алдыларда салып, кенчеклерге, берің долгам кенчеклер бізде тура елді тұрған. Айтып айтетен, сыйра тұратан негада, инада шөйтетіп айтатан адаба. Мен кенчеклерім генерал, а мен сержантпын деп. Потому что сонда ақыладан болған, Рызат не так етеді, қолынан өз алып, тура елға салып, өзі нитіп асияқсыз, нитіп жуяқсыз деп, мені сиырға деп, шерек алып отырақсыз деп, бір күнде, екі кеншектің Любада болсын, мен қайдекен болсын, бір күнде мен абамға сөз қайтап, бір тұржайған сұпаты болайын. Потому что ол мен абамды бек ұбажа еткен, бек сыйлағанар, сау болсынар, бұғын-бұғынға де, бізді мама деп үйреткен еді, деп көрсеткен еді, со тура елға барадылар. И балаларын да сөйтіп үйреткен екеуі де. Берем де, кетшегі білу бады. Бек разыман, что именно Шауазауынан, со байдарфлардың айтатан еді, байдарфлар сонда семе деп, но қолынан да, ауызынан да, қолынан да көзетті келеді. Мен бек разыман. Сау болсын, екі алтындай жиенлерім бар менің. Гүлнара, мен қызым, 9-ті қасқа құтылғаннан соң техникумға түсірдік, Сараковский медколледжге. Пятница мы барабан келетан еді иконолып, суббота басқанаға кететан еді. Бір күнде біз екі балада айырға еқіз. Мені үйрек айтты мен қызында дейсвитна, біз Гулиді қыз іздеп санаймыз. Жиен не деп айтқа еқі, мен Адикке де осын, Борисын балаларына. Бір семе яшағамыз, бұғын-бұғын жер мені сау осынлар, менінен сора осыз бір зат құлық етілмейді. Тура етеміз бе, қишық етеміз деп соға мен бек разыман кенчегімге де бейбенге де. Аюбафлардың әйелі ақында көп мақтау сөздерді «Юзімді елі күлкісі ойнаған ауылдасы, Асланның бір деген жолдасы» зегенлі ерау Шабан Наймановты өктемлікпен айтады. Ашы, бір үйлі ол қатынаймыз, бізім аналарымыз бірге ол өткен Файзат пен Ису. Біз Асланман 66 жылдан бердің бір класқа барғамыз, бір партада тұрғамыз. Мен сөйлеудер қатнаймыз шүкір алла. Бек ару өлемен Люба кеншегіміз бек егіт қысқаяқлы сау болсын. Гулиді әділерді өзім балаларымды етіп көремін, бірге өскендер міне Гули мен Мәметәлі бірге оқығандар орда бірінші туғыншыларымыз. Бек ару әйел деп санаймын. Қатнаймыз сөйлеудер игілікте де қиындықтарда да біргеміз шүкір алла. Люба Аюбова айеліне алал, бауырмалы ана. Ол өзі де ұста қазаншы. Қазанпеште өз қолларымын ақыр түрлі дәмлі асларды да әзірлейді. Сол ұсталықты қызлары Гүлнараға да сіңдірге. Біз иконға шауып бар, бір игілік болса да, бір шей ойлап болса, шағамыз міне икон әдеміміз бар, қайнаған бар үйді. Сонаға шағамыз. Дада ұзатты етіппіз, затын етіппіз деп сонаға шағамыз. Асынымды мен асын деп саймаймын, біз әпкел сіңілдей болып тұрамыз. Иконымызды кішкей мен асынымды көтіріп бір-бірімізге шабамыз, игілікке де қиынлыққа да шауып, үрегіміз спокойны болып тұрамыз, олар қасымызда болса. Қаймыз ол. Люба айтсаңыз екен, сізге шамыңызға, бақтыңызға разысыз ба? Бек разыман. Бек разыман. Ай, бұқтарға түс көлмей, бек разыман. Юрегім, не теме қайданам, Абасовлардың қызлары, бір сыңар қызлары, Аюбовларға мен түскенмен, 18 жасында мен разыман, өзім. Күлейтанғар өзімге есінде. Люба, енді зор бас күлейтаным сол, мәне адем яшауда етімісілі болар үшін незат етпереді, сіз өзіңізді етімісілі нәсіплі адем деп санайсыз ба? Аше, саяман, шүкір Аллаға саулықлары, үйдегілердің сол саулығы, төгіріктелерінің саулығы болса, үйде балаларда да шүкір Аллаға өздерін бұнығым яңлардан вопрос задавать етті. Твои дети тебя очень слушаются, но ғайшару сөйлеп білмейді. Ну, я буду совет спрашивать, но делать буду по-своему, деді. А если вы, твоя дочка деді, не слушалась бы тебя, может, большего достигла? Нет, теперь я тебя послушала, деді. Мен бек разыман, деді. Гүлнараңында сайлаған несіне баратан елына дедім, адерткіне де, мен бек разыма, я большего и яшылдан не хотела дедім. Шүкір Аллаға олардың етімісіне мен өктемісі мен дедім. Өзімші ғайым, еңіл
өстірдім деп білемен, Гүлнара сондай балайды, бір күн бір қат сөз айтып білмейді. Міне, кішкелейді, көзіңі қарап аңлайды. Бір ауырған заманымда да көзіңі қарап келіп отыратан еді. Мама, сен өлік тұсың деп. Сөйтетен заманларымызда бар еді. Аталары құлықта, телефондар жоқ, өзімді скорый шақырмаға. Замечание етсем де, бір басқа біреу ашылансам да, надан нағабырзат айтпа боламан, ну, бетіңе қарап ответ сөйліп бермейді, қызара қояды, сөзді не бермейді, ответ бермейді. Сондай заманларда болады, мен де соғырдың воспитаниесіне сүйінемен, өзімді ағылмайман. Ну, айтатаны машан, итветпеңіз, дитветпеңіз, алдамаңыз, ұрламаңыз, тура елман еріңіз, дейтәнім. Барған ерімден со ұрлара түсілі мақтасалар, прямо білмеймін, маға қойныма бір көп алтынды құйып бергенде көремен. Құлығына барама, міне құлығында алар, болшы ұрлараман әпшет сеткіндей, мен де әпшет сетеділер. Ой, Гүлнәрдің мамасы келді деп, Қарашай елдасылары да, орыс елдасылары да, қаяқ отыртағын білмей, поликлиника барсам, сөйтіп көтіре нетеді, сағынып, өзілері де звонит етіп те сұрап тұрадылар, саулығың қайда деп. Сүйінемін әші сөйтіп адамларға да ашық жүрегімен неткеніне, олар әші сол үйдің воспитаниесі деп айтылына бор әші. Яс десең де сондай міне 40 ясына биыл толақ. Ода тілді қайтарып, бетке қарап, қат сөз айтып, білетан бала ту. Тура елман жүреді, сөздерінің күшілеріме яшайдылар. Шүкір Аллаға, ше, міне, бек разыман со балаларға, со аталарын ата деп, дядяларын дядя деп көтірсінде ян ауыртып, міне, бір зат айт Гүлнараға, со мен сөйлей кетейін мама деп сөйтіп тұрады. Үйге келсе, Гүлнара өтпік алып кемсің, мен әкеймен. Дейді, мен түкінгі ауылда тұрсам да, шықпа сүмейтамын түкінгі бармаға. Солай сол Гүлнара келатыр десең, білеміз ұжы Гүлнара толып келатыр. Шүкір Аллаға, ше, өзінің балаларына да Гүлнара айтамын, мен қаты тұрғамын, деймін, сен емсақ біраз тұрасын, қаты тұр деп, айтамын, ну, қаты болып білмейді. Ну, балаларда деп қарайманда, өзінің анын айтқанынан шықпайды, сүйеділер анасын, мен де соны сүйінемін әші. Көрімгі тиісілі Аюбафлардың қызлары Гүлнара, бүлінерді республикамызда ата айтылған солыплы кеспілі әдем. Құлығымды ярайды өзімге. Сау бол деп айтым еледі көнерге, анамға, атамға, дадауға первый очередь, потому что дадау мені 9-шы класстық тұлған айым, сразу машинге отыртып, елда машинізді сынып, целый приключениемен еткеміз оқуға тұстан замады. Анамды, атамды, если честно, білгенде ек қайда бар атамды. Бек разыма дадауға. Мамада папа рейстерге кетсе, мама мақалатан ек. Мама машина жүргізіп, горячевский адамдарда кетіп, сөйтіп оқытқан мені көп. Ну, сондай күндерде болғанша. Кішкелей бабушкам ауырайтын еді, тынысы бітіп. Мамады көретін едім, екі ортада жүретін едім. Онысы мамам тынысы бітіп басылады. Сол заманда қайым медицина бойынша барғым келіп, әше сайладым сол жақта. Мен медицина сайланды, атамды, анамды маған жәрдем етіп, бек мені қасымда көтеріп тұрдылар. Мен оған бек разымын. Қардаш қауымға да бек разымын. Сайлаған өзімнемге профессияма. Анамын атадың сөзін тыңлап, иконердің сөзін. Сол заманда бізде де күтірезетті болақты білемін. Кішкелей міне бізден үйден адам шықпайды. Икон адамдар, всегда қоңғыслар. Анам всегда стол тізіп, папа құлықтан келатыр десе, солай қардашылар да, пападың дадау да, браты да, всегда жиыладылар его, жиылатан едір. Мен бек разыман, анамға тамға сөйтіп маған кішкелей сонды яшауыт көрсеткендеріне. И мен де стараюсь поддерживать сол затты. 1 июнде 2023 жылда маға Министерство здравоохранения звонок болды. Батчаева Белла Зретовна деп звонит етті, сөйтіп фонд ашылады. Гүлнар Асланы сіз сонда шақырғымыз келеді деді. Мен арты алдым тойлаумен келдім аше, адамларға ярдам етірмен қойды деп. Өзім основной құлығым психоневрологический диспансер, немной стационарда болатымын. Онда да көп ақыр түрлі маразыман адамлар ятады ше. Фондқа келдім, иконымыз бек ару встречат етіп, принимат етті бізді. Москва документлерімізді утверждат етіп, сома құлғыт басылады мұндан. Ашы, мен мұнда бір ел ұжы етемен, бір елдің ішінде ақыр түрлі адам келеді. Каждыңды өзінің қиынлығы, біреудің ұлы ойтылған ізлейді,
елап келеді. Біреу қайдам уже үйіне кесе кендеп сақлайды. Көп-көп ақыр түрлі адам келеді ше. Балалары келеді, аналары келеді, аталарын ізлеп. Сонды вот құлығым бек ойланаман, что қиын деп тайта алмаспан. Өзімге бекер айды құлығым, сайлаған құлығым. Келеді көп яс адамлар, кеште ұйқыларын ұйғанлар, семьяларман яшамағас, ну, спокойны яшау деген уже жоқ. Тынышлық ұйғанлар аше. Сорды мен өзімге дневной стационарға жіберіп, капация етіп нетіп, сорды хабарласып, сорман над уже алдыңғы неден өздерінің яшауына қайтсындар, кәрлеймен аше сорды. Бек раз болып келеділер орда. Көбіншілер уже өзім бір семьямдай болғанар. Көп ондай адамлар аше ясыларда. Аналары келеді, мінек бүгінге ертеңмен тұрсам, звонок келеді, сау бол деп, өзімге бек приятна, ше анама, атама да бек сау бол деп айтқым келеді, мені сөйтіп өстіргендеріне емсақ деп те, может, емсақ бормын, ше. Ну, өзім құлғым бек яратамын, ше. Амын айтсаң, кенге ашауда, сен неза үшін сайладың мына кеспіді? Қайдан бухгалтердің, экономистің, юристің кеспісін сайламай? Неза бұл жүрегіңе ұйып болды? Кішкелей бек ақ халат киім келіп көтере, не, асрет ашық болады таным. Ақ бір зат көрсем, соң киіп, враш болып ойнайтаным. Сон бір 9 класты құтылған заманда, 9 класты құтылған заманда медколледжге Старопольге барып, сонда оқуға түстім. Оны құтылар-құтыларымас, адамлар, оқытушылар келді Старопольский государственный университеттен. Сөйтіп сіздің факультетіңізден сүн, можна психологқа барма, клинический деп, медицинский мені. Онда да сразу документлеріміз дават етіп, анамға да атамға да айтпай оқуға түстім. 2005 жылда құтылып, дипломды алып келдім. И өзім бапші адыхабды құлғаттаным. Акушерка болып, 8 жыл сонда құлғаттым. Бек разыман, онда да көп затқа күреттілер. Врашлар оқылымнан айырылмады қиланып, ну, естетпе уже Черкеске яшайтаным, мында уже соман неттім. Психдиспансерге сөйтсөйт психолог керек деп айттылар. Сонда барған заманда иконымыз бегар встречат етіп құлық қалды мен сонда. Онда құлық өтеті, мында уже не басланды, қауға басланды. Қауға басланған заманда оқуға иверіп басадылар. Неге? Стар Москваға, Красный Крест. Біреуде бармаған аман заманда мен алдыға шауып үйенедім құлығым яратқаннан. Қой қой бір пайда етірмен адамдарға деп. Сонда Москва барып, ондан да аше не удостоверение алып кедім. Именно со помощь СВОшникам деп. Сонда ина фонд ашылып, именно келдім. Адамлар дару қасымдағы. Бір психиатрымыз бар, Каюмова Найма Саматовна деп. Со мені нетті. Гүлнара бар. Бар дальше, бар, сен келесесің со құлыққа деп. Сау ол деп айтқым келеді адамге де. Казим Жагапарович Нагайлиев, ода иконымыз психдиспансерін, ода поддержат етті бек. Ол республикамыздың аталықты қоршалау фондында да әрекетін етімізді бардыра. Күнделігінде Гүлнара Куратуковадың кабинетіне сансыз адамдар өз бұйымларыма келеділер. Әрбір адамның жүрегіндегі түйін маған шешіп, ноғай қыз көңіліне етіп білер. Сол жоғары ұсталығы арқалы коллективте де жоғары сыйға тиісті. Біз барған күн ертесіміздің шалысқырлығы ақында сосы фондтың басшысы Марат Абазалиевті көп мақтау сөздерді айтты. Все знают, в 23-м году, 3 апреля, указом главы нашего государства Владимиром Путиным был образован фонд «Защитники Отечества», специальный федеральный фонд. В задачи фонда входит оказание помощи ветеранам боевых действий, участникам СВО, семьям погибших на СВО и членам семей участников СВО. Озған елда Россия Федерациясының президенті Владимир Путиннің алған указы ман, тиісті әскершілік операция қатынасушыларының әйелдеріне ярдамасу бойынша аталықты қоршалаушылар фонды түзілген. Бір елдің ішінде біз фондқа түскен 2500-ден артық әрзелерді тергегенміз, олардың көбісінен артығына тиісті демеу еткенміз. Бізге көп түрлі сұрауларды шешуде республикамыздың денсаулықты сақлау,
құлық ем социалық қоршалау, білімлендіру ем әлімі министерствалары қолласадылар. Мен оларға икон разылықты айтамын. Сондай болып, тиісті әскершілік операция қатынасушыларының әйелдеріне де психологиялық ярдамды етеміз. Бұй өнелісті икон психологиялық демеуді фондымыздың солыплық құлықшысы Гүлнара Асланамна Куратукова етіп келетір. Ертеніктің кешке дейін фондқа сондай бұйымман келген дүниядан кешкен СВО қатынасушыларының тұл қатынларына, балаларына, қардаш қауымларына, әскершілік сілердің ветеранларына толысынша ярдам етіледі. Есть служба оказания психологической помощи. Мы, наши люди еще не привыкли к такому. Ну, психологическая помощь, в принципе, нуждается практически все, кто соприкасается с СВО. И у нас такую помощь оказывают психологи. Оказывают психологическую помощь Куратукова Гульнара Аслановна на профессиональном уровне. Они находятся на территории фонда, в помещении, то есть в центральном офисе. И каждый день принимают с 9 утра и до неопределенного времени людей, то есть нуждающихся в помощи психологической. Вот. Это жены погибших, это дети, это мамы, родственники, близкие, порой и сами ветераны боевых действий на СВО. Вот. Работа очень тяжелая, и как мы не можем в той степени полной оценить и труд психолога, потому что это каждодневное принятие на себя чужого горя.